Сәлем достар, сіздермен мен Назерке. Бүгін пеште балық пісіреміз. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Бізге қажетті ингредиенттер: қызыл балық, жуа, тұз, бұрыш, паприка және сливки. Бірінші балығымды дайындаймын. Ол үшін ортасынан екіге бөлемін. Осылайша барлығын екіге бөліп, балықтарымды дайындап алдым. Енді балығымызды маринадтайтын боламыз. Ол үшін мен тұз, қара бұрыш және паприканы араластырып, балықтың үстіне сеуіп шықтым. Осылайша балықтың бетін жауып, жарты сағат немесе 1 сағатқа қоямыз. Маринад неғұрлым ұзақ тұрса, піскенде соғұрлым дәмді болады. Дайын болған балығымызды 20-25 минут пеште пісіріп аламыз. Балығым піскенше мен қасына қосып жейтін нәзік, өте дәмді сливкиден жасалынатын соусын дайындаймын. Ол үшін жуаны ұсақтап, кубиктап турап, қызып тұрған майға шыжғырып қуырамын. Құрметті көрермендер, егер де менің видеом ұнап жатқан болса, жай ғана тамашалап отырмай, ыстық лебіздеріңізді білдіріп отырыңыздар. Жуаны осылай қызарғанша қуырып, үстіне 34% сливкиді құямыз. Балықтың қасына гарнирге мен күріш пісірдім. Бұл жерде өздеріңіз қалауларыңызша күріш немесе картоп пісірсеңіздер болады. Енді міне дайын болған балығымызды осылайша өздеріңіз қалауларыңызша әдемілеп жинайсыздар. Әсіресе қонақтарыңызға немесе отбасы мүшелеріңізге дайындап берсеңіздер, сөзсіз ұнайтыны анық. Егер де осы видеорецепт сіздерге ұнап, пайдалы болған болса, каналыма тіркеліп, пікірлеріңізді қалдырып кетіңіздер.